Hoş gördük, assalamu alaikum. Benim ismim Erbol. Çakırmanlarınızı rahmet. Hoş gördük. Benim ismim Batırbek Lepesbayev, Boti Bağırsak. TikToker, Morno Dev Bala deyip aytatın. Мектеп бітіргеніңізге неше жыл болды? Ой, бұл... Қанша жыл болды? Мен просто 9 бітірген кетіп қалдым. Мен де 9-дан кетіп қалдым. Сондықтан мен 2015-те бітірдім, примерно 7 жыл. Мен 2011-де бітірдім. 22 жыл болды. Сен осы жерден кете берсің. 10 жыл болды ба? Сабақты қалай оқыдыңыз? Сабақты 3-ке 4-ке оқыдық қой. Калидорда. 4-пен 5-ке оқыдым. 7-8 сыныпқа дейін, одан кейін жайдарман болды, жарыстарға шығып кеттім КВН-ға, одан кейін сабақ қалды. Сосын маған айтты ғой, жай менде 9-дан кейін кете бересің ғой деп. Былай көтермелеп қойып жүрді енді, андамында шыққаннан кейін. Қай пәндерден қиналдыңыздар? Қазақ тілі грамматикасынан жақсы болдым. Мен орыс мектепте оқыдым, литературадан жақсы болдым. Математика болса, физика деген сабақ. Математика, физика, химия. Химия вообще өтпегенбіз өзі. Еңбектен ашы болдың өзі. Химия, еңбектен ба? Ой, деме. Мектеп білімі жадыңызда қалды деп ойлайсыз ба? Негізі иә, қалды деп ойлаймын. Қалды болғанда бар шығар енді, сәл еске түсетін шығар қазір сұрақ тұрғанын білмеймін ғой. Тоқ соққысына төтеп бере аласыздар ма? Аллаға шүкір деп. Қате ма? Жоқ, дұрыс. Істеймін ана жерін. Тоқ соққысына иә, соққы. Ол үшін бокс қатысу керек деп. Білмеймін енді, көреміз қазір қандай болатынын. Бірінші бөлім «Мектеп және мен». Бұл айналымда өнер иесінің мектеп қабырғасында алған білімі тексеріледі. Сұраққа жауап бере алмаған қонақ өзі туралы тың дерекпен бөліседі. Елтаңбаның авторлары кімдер? Елтаңбаның авторлары Шота Уәлиханов және Жандарбек Мәлібеков. Біліп жүр бауырым. Жоқ, абыройым бар ғой, демей тұрмын. Фора беріп отырмын. Екі сутка болды ұйықтамаған. Жұмыста жүрмін дейді. Болды сол ба? Пейзаж терминінің мағынасын ашып айтыңыз. Пейзаж деген. Пейзаж. Пейзаж мағынасы суреттің бір терміні. Пейзаж. Ештеңе білмейді екен ғой. Қандай сурет? Табиғаттың суреті. Табиғаттың суреті. Мен соны айттым. Бауырында, мен сен фора беріп отыр едім. Мен направление беріп қойдым ғой бұған. Факт айту керек пе? Скоро тағы бір проектке түсемін. Бұл факт шығар ма? Факт қой. Передумать етіп қалмаса да. Режиссер. Есімдік дегеніміз не? Есімдік деген мен, сен, сіз деген сөздер есімдік болып есептеледі. Яғни қалай айтсам болады? Есімдердің несі? Синонимі, например, Ербол болса, мен деймін, айтамын да, мен деймін. Есімдердің орнына жұмсалатын сөз табы есімдік. Біліп жүр бауырым. Ладно, біліп жүрем бауырым. Есімдік. Короче, бүгін мектепте өзіме ұнайтын қыз бар еді. Бұтырғырды сатып алған ғой. Сосын бізде андай трубка ойын бар еді. Ручкамен деп атына қағаздар чайнап атамыз ғой. Сол қызға атқанмын ғой. Атқан кезде ана бұтырбұрытын жеп атқан кезде бұтырбұрытын түскенмін ғой. Әй деп болмады, жұрт жеп қойды ана. Мынау факт емес мынау. Әпке деп аталатын Қамажай, Омар, Темірбек, Нәзила, Кама атты кейіпкерлері бар пьесаның авторына таныс. Әпке? Мұхтар Әуезов. Ілияс Жансүгіров. Күрмеп шықтың ба? А? Да. Да, да. Дидар Қамитте оқу болды. Да, да, да. Данияр Рахметжан. Да, да. Да, да. Дулат Мырзақов па? Әді, жағай болдыңыз. Кәс, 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 кәс. Дулат Исабаев. Исаев. Исабек. Мен шатма. Нәқа жазылай. Рахмет, Аллаға шүкір. Менде қандай факт бар еді? Көмектесіз факт қой? Үште бір. Сен намаз оқисың. Ауыл жата ма факт қой? Жатады ғой, мен намаз оқимын. Да, да, оқ. Абыл міндет болып тұрады. Ой, рия болып кетірмін. Сен оны не айтып? Менен факт. Мен есімім Батырбек. Қытылған. Ол факт қой, есімім Батырбек. Факт. Ана фактың бар ғой сен. 150 жылдан астам уақытқа созылған Қазақ-Жоңғар соғысының шешуші шайқасы қайда өтті? Аңырақай.
Кейін, сол ма. 4-те бір бауыр. Сен ана неңді айт? А, кететін. Мен мұрным деп. Оны таныстыруда айтып, басында жатады. Енді ол кезде факт деген жоқ қой, деп айтады дедім де мен ше. Сақал үшін. Мұртым тез өсіп кете береді, сақалыма да. Мәсі, мұртылыға фактор. Екі адам тоғызқұмалақты 1 сағат 20 минут ойнайды. Әрқайсысы неше сағат ойнайды? 1 сағат 20 минут. Факт бол. Басып кетті ме енді? Иә, логикалық сұрақтар мен мықты шешем былай негізі. Басып құттай басым қатты істейтін көреді. Факт дейсің деп ми. Мен жасым 22-де. Ладно. Абайға жеңгелері қандай есім қойған? Ибрахим. Жоғы. Жеңгелері. Жеңгелері. Я. Жеңгелері. Жоғы. Абуш емес. Абай жігіт. Төре. Тентек. Жоғы. Тезірек. Ей. Тілтеміз. Телес. Телғазы. А, онда білмейді екен. Телғара, телғара. Шитат етпейміз бе? Шитат етпейміз. Мен бастап едім ғой. Телғазы деді ғой. Сен менің ачкомды алып кеттің ғой. Ой, енді. Соны естейміз, күнде есептейміз. Екеумізге де есептейік те. Сулифа. Жақсы. Да. Нешеге дейін ойнаймыз? Үшке дейін. Бірге дейін ғой? Да, бір. Сулифа. Факт па? Сулифадан жеңіп қойдым жаңа. Түркістанда не қандарыңды солар айтып өтті. Қой ей, мына жынды ма? Ішіп алып қуып кеткеніңді айтты. Мә, мынау имамнан насвой сұраған деп намаз оқып имамды тұрмын. Сөмке кезінде болған. Ондай нәрсе. Иә, сонда айтты. Сөмке кезінде. Сөмке кезінде болған. Мен 12 или 13 дубльға түскен. Болған. Айнаның алдында фенмен тұрады. Хочу как вы, а я как вы, бірдеңе деген. Текстер орысша текст, короче, атасып. Я таких как вы. Бірдеңе. Сколько зайцев похоронил дейтін текстерін. Факт дұрыс. Ай ненің серігі? Күннің. Жердің. А, жердің. О, күн. Алайын. Менен бір факт. Мен орыс мектепте оқығам. Бірақ орысша қатты сөйлемін. Себебі мен тұрған жерде әкем орыс мектепте оқыған ғой, анам қазақ мектепте оқыған, екеуі таласқан кезде мен орыс мектепке, ағамды қазақ мектепке беріп жіберген. Бірақ ағам орысшаны қатты жақсы сөйлейді. Қазақша мектепке алмаған ғой бұны. Биология нені зерттейтін ғылым? Міне, био деген тіршілік, логос деген ғылым, биология, логия, содан шыққан. Тіршілік пен өсімдіктер зерттейді, табиғатты зерттейді. Сен бауырым, клеткаларды зерттейді. Адам сұрап айтқан кезде. Да, мен айтты ғой. Шетістама. Е ма? Үлкендер сұрап айтқан кезде. Орша мен орта мен және табиғатты зерттейтін ғылым. Тұра тұр, онда анатомия емес. Тач. Менен факттар, ту факттарым бітіп бара тұр кәдімгідей. Мен жасым 27-те әлі үйленбегенмін. Құс жолы деген не? Құс жолы. Құс жолы деген анау асау жүректегі құс жүрміз бе? Құс жолы ма? Құс жолы деген... Құс жолы... Құстар, құстар сызылды, бән сала деген басқа. Сөзі анау құс жолы деген құс бейті жүреді ол, соның жолы біз бе деп. Айтсай, айт дұрса, айт дауысын шығарып, айтсай, айт атмасын. Жаны бар адам сау айтсай, жаны бар адам сау. Айтсай, құс жолы деген... Сериал емес бе деп? Чолы құс... Ол, төрецкі сериал екен ғой. Құс жолы деген астрономияға қатысты. Астрономияға қатысты. Жұлдыз емес па? Аспан жұлдызбен байланысты. Құс жолы. Мен сен туралы факт айтайын ба? Давай. Бір-біріміз туралы ма? Давай. А, бұл мен туралы факт айтады. Көбірін айт жамандап тұрсам бір-бірін. 2020 жылы екіміз Времянкада тұрғанбыз. Күз айында. Өзі сержан жоқ. Болды? Айтып. Мен осының әңгімесін мақылдаймын деп. Бұл қазі Времянкада тағып отырсың. Мен әлі Времянкада тұрған деп. Көтеріп кеттім деп. Қарамайды деп. Ербол туралы факт па?
Қарыз ақша келіп қолыңызды осыдан сұрайын. Всегда береді. Үшінші бөлім. Мен әріптестерім жайлы не білемін? Бұл айналымда отандық шоу-бизнеске қатысты қызықты сұрақтар қойылады. Шешімін таппаған жағдайда жеке басына қатысты сауалға жауап беруге тура келеді. Саябақтың ішінде 6 орындық тұр. Оның екеуін бояп қойды. Саябақта неше орындық қалды? 6 орындық. Дана ормайатыр. Сәл соқты. Сен денен құтқарып тұр, сен білесің ба? Үндістандағы әйелдердің дәстүрлі киімі қалай аталады? Сари. Хиджаб десін. Сари ғой. Өтір. Бір күні әкесі ұлына бір кітап беріп, мына кітапты оқысаң саған 2000 теңге беремін депті. Баласы бір аптадан кейін әкесіне келіп, әке, кітапты оқыдым, енді 2000 теңгемді бересіз бе дейді. Сонда әкесі баласына кітапты оқымағансың деп жауап қатыпты. Баласының кітапты оқымағанын әкесі қайдан білген? Кітаптың ішінде ақша болған. Не жүрдің қолында? Қорқыта бермес адамды. Мен тоғырғанда өп көтті өкәсінде. Американдық танымал тележүргізуші, актриса, продюсер Опра Уинфридің шын есімін айтыңыз. Уилл Смит деп. Құдай берген Бекш деп. Ай, ойба, неге мен? Бол. Ер ол, бет алды сөйлеме? Бол. Опра Уинфридің шын есімін. Мен лаке демейм ба? Ер ол, сәл ойлан жауап бір, ойланып. Мен жаңадан бір күшті ойлан жауап бір өзім ғой. Уакенге ма? Уакен. Не үшін бұл? Уакенге дегенге ма? Та-та-та-та. Опра Уинфридің шын есімі. Опра Уинфри. Андай, білмеймін дейтін не бар ма? Соғады ғой. Соға ма? Білмеймін де өткі жүрісі қалай қалай ба? Бұл жүрісі соғып сат ма? Соғып сат ма? Болды ма? Бұл неге мені? Соқтың қорып жаң. Мәне үш рет соғылды, ей мәне қолым тесіліп барады, нағарамыз. Галактикадағы жұлдыздардың саны қанша миллиардтан асады? Мұнда бапсе сөйлеге болмайды ғой дейінде, пақпайды. Ойбай, не істеймізді? Бар мүтім сенде батар. Қазір... Галактикадағы жұлдыздардың саны қанша миллиардтан астам? Қанша миллиардтан? 2 миллиардтан жоғары. 200 миллиардтан астам. Неправильно мәне. Сен онда өткізу керек та болды ғой. Ұрмай өткізу керек болды. Білмей қалдық қой екеуміз. Айбек айтшы, бірақ бетіңді қара, отыра берме, қызық көре берме. Білмеймін салшы. Білмеймін. Ойбай. Допты лақтырғанда сол ізімен кері қайту үшін оны қалай лақтыру керек? Неге стенаға лақтыру керек? Сен саған ұрат. Мен ғой қателесіп қалдым. Сен де бір кірпішті неге? Допты лақтырған кезде өзі кері қайтып келу үшін қалай лақтыру керек? Кері қайту үшін сол ізімен. Лақтырып жіберсең, бойынан түседі де. Кругом ба? Кеші сұрады. Кругом деген ба? Ойбай, неге мен? Мен қайта айтып отырмын. Айтпасай. Қалай олар неде? Мысалы, доп қалай лақтырып? Футбол ойнатып қой? Қалай ойнатып қой? Білмеймін де, ұдар жіберсең. Давай, білмеймін. Білмеймін. Ойбай. Бір жылда неше жексенбі болады? 365. Қойса, ер бол. 365. 365. Айғайлап айтқан дейді ме, сен білетін адам? 365 жетіге біліп болған. Елі төрт. Ойбай. Елі үш. Ойбай. Анджелина Джоли дебют рөлін неше жасында бастаған? 16. Сен, айбай, жауап берме. Қолымай, мұн жағым дұры болдың ғой. Мұн жерге ұры болдың ғой. Жеті. Ойбай.
атақты химик Менделеев химия пәнін қалай оқыған? Атақты Менделеев химия пәнін қалай оқыған? Ол кезде химия пәні болған ба өзі? Ішке? Ай, қойса, ішке. Менді шопен ба? Ішке. Мен просто жындыға барып отырмын. ПЦР сөзін ашып айтыңыз. ПЦР ма? Педагогический. Ойбай, ойбай, жынсыз ба? Ойбай. Басқа қолға ауыстыруға бола ма? Пандемия. Ай, ойбай, пандемиясы несі? ПЦР. ПЦР. Орысша ғой, иә? Полимеразная. Полимеразная. Центральная разборка, деп ұрып отыр. Кесірді. Кесір, досым, кесір. Достар, жауап беріп отырсаң болады ғой. Болды, болды, болды. Білмеймін. Ойбай, ойбай. Үшінші бөлім. Мен әріптестерім жайлы не білемін? Бұл айналымда отандық шоу-бизнеске қатысты қызықты сұрақтар қойылады. Шешімін таппаған жағдайда жеке басына қатысты сауалға жауап беруге тура келеді. 1930 жылы дүниеге келген қазақтың бір туар композиторы Шәмші Қалдаяқовтың туған күні қашан? Сен білесің айт. Сен музыкалық колледжде оқыдың. Ничего. Шәмші қашан туған деп жүрмін мен. Айтам, мен кесіп тастаймын зарай, ебай деген. Бәрі қалам, а? Мә, саған. А, Шәмші Қалдаяқов дедіңіз ба? Мен дұрысым ба? Ой, ол кісіні білу керек қой. Мен білмеймін, айтайын. Шәмші Қалдаяқов. Ана, жаңбыр жауып отқан ғой, түсу кезде ше, туылған кезде ше, мамкілерінің айтуы бойынша деп айтып отыр. Декабр айында ма? Жоқ, декабр емес, желтоқсан деп. Жаздың соңғы. Тамыз айында. Тамыздың 1-і, 2-і, 3-і, 4-і, 5-і, 6-і, 8-і, 30-ы. 30-ы ма? 30-ы. А, 15-і. Общий санай, 1-1. Кинорежиссер Алишер Утевтің «Ва-банк» картинасы қай жылы жарық көрді? 2019. 19-ы, 19-ы. 19-ы, 19-ы. 19-ы, 19-ы. 2-1. Қосын жоқ сұрақ болсын. Аха. Егер көрінбейтін қасиетке ие болсаңыз, бірінші қайда барар едіңіз? Ең бірінші отпа, женске баняға кіп әлдің. Ойнайтам. Итак та барып жүрім ба дедім. Ооо. Ойнайтам қорсын. Көрінбейтін болсам бар ба? Мен көрінбейтін болсам, анда, ана, нелер болады. Шыныңдайды. Шыныңдайды, ана, чиновниктердің алдына баратын емесе, кім пара алып атыр, не алып атыр соғым, дәрін ұстап беретін бейдем. Жақсы қот қолдан көтті, бірақ негізгі ой ол емес. Сол негіз. Сосын қызын тексеретін деп әңгімен тұр. Вайнер Теканың толға түжіні кім? Серғазы. Серғазы Тоқтаров ба? Тоқтаров Серғазы ма? Тоқтарбек Серғазы. Өміріңізді бір фильммен сипатта десе, қандай фильм болар еді? Документальный фильм болатын еді. Яссонова арғанып. Документальный комедийный драма деді. Драма үзінде Шварценеггер келеді. Мен кином араласпас па оны? Кешіріңіз, шағай. Жылтыр көйлек әнімен хит болған әншіні атаңыз. Ернар Садырбаев. Ернар, иә. Жылтыр көйлек. Жылтыр көйлек. Рахымжан, Рахымжан. Рахым. Жағай. Жылтыр көйлек. Кім еді, братан аты? YouTube-тан терді деп. Жылтыр. Мә, братан ренжімесе атын ұмытып қалдым. Жоқ, Ахандың шудың бойында ғой. Жылтыр көйлек. Жылтыр көйлек. Еркебұлан. Я, Еркебұлан, Еркебұлан. Жайс. Еркебұлан Қалбаев. Құмаров. Құмаров, да. Сүйікті фильміңіз және актеріңіз? Менің сүйікті фильмім... Киномадан бұл жерде Еркебұлан қандай. Менің сүйікті фильмім бар ба? Ана не ба? Зеленая книга деген. Қара нәсілді кісі доктор болады, пианист. Пианинаның докторы болады. Сүйікті актерім... Походу... Рой Наткинсон. Белгілі әнші Мейрамбек Беспаевтың жарының есімі кім? Аялым. Аялым, мен білмеймін. Мейрамбек. Марқабат. Марқабат, маралды. Маралым дейтін өлең бар, ах, маралым дейтін сауна дейтін. Қиялыңыздағы қыздың бойында қандай қасиет міндеттерде болуы керек? Менің ба? Ой, ой, супер женщина болу керек, ол дейтін. Таңертең 6-да тұрып, кәдімгі, мені оятып,
Tamam, yok, seriyazın айтатын болсак, қарапайым болса болдық, қазақтың несін, дәстүрін білетін болса болды, сол. Шынай. Шынай жауап берсе айтсам, шынай қиялымда ондай не жоқ. Фантазировать етіп кетті. Любой адамның мен сол болады деген сияқты ғой. Кама идеальный жігіт болып отыр ғой ана жерде. Ақ көйлек киген, көк көйлек киген кластастарым бар деген жолдан тұратын әннің атауын айтыңыз. Әннің аты ма? Тойға шашу. Тойға шашу. Тек қана тыңдай берме, оқу керек екен да, оқудың пайдасы қайда да? Екі қыз суға батып жатыр. Бірі сізді жақсы көреді, ал екіншісін сіз жақсы көресіз. Кімді құтқарасыз? Мә, сан, осын жауап қалай. Жақсы көретінді құтқарасың ғой? Мен жақсы көретінім ба? Жоқ, сен жақсы. Мен жақсы көретінді құтқарамын ғой, примерно. Ситуацияға қараймыз ғой. Екеуінде тұрамыз. Қарайсың ба? Так. Қайсысыңды, қайсысын қанша бересің де? Мұны ол! Кеспей сау жүреді, кеспей. Екеуінде құтқаруға тұрсаң ғой, екеуінде адам боласа деген сияқты. Енді сондай деп ойлаймын. Әйгерім Қалаубаева негізі қандай мамандықты игерген? Әйгерім Қалаубаева. Балерина. Соңғы рет кімге қалай комплимент айттыңыз? Соңғы рет тұра тұрыңыз, соңғы рет. Есімде жоқ, бірақ күніге комплимент айтам мен ше. Қыздар айтып көріңіз. Мен подкаст комплиментті TikTok қып түсіреді да, салат пауликтер жүретін болады. Мұны екі. Көрсетші мұны? Не істеді ма? Қазір айтайын ба, кімге айттым? Кішіде болып көрдім. Кімге және қалай ма? Иә. Кімге қалай болса, мен кеше бір видео жасадым. Сосын 5-6 қызға жіберіп тастадым, андай ғой. 2021 мисс Вселенная алған қалай еді, бір Индияның бір қызы екен ғой. Ол базар жоқ, 2021 жылды сол алды, бірақ взгляните на нее деп фотосын қойып қоямын да, сол 5-6 қызға жіберіп тастаған. Олардың аты Сымбат, Айтолқын, кім еді, Нуни дейтін қыз бар еді, сосын Диана деген қыздар, Данека кезеттен, сосын оның ішінде 5-6 қызға айтты. Енді шынымды айтып жатырмын. Инстаграм рекламасы тұр да неге кесетті. Аңсаған Мұстафа қандай өнермен таныс? Аңсаған Мұстафа. Аңсаған стендапер. Мұстафа өз түрік те, ол не ғой? Мұстафа өз түрік па? Мұстафа Шоқай? Айдана. Мұстафа, аңсаған Мұстафа ма? Домбыра емес па? Қобыз? Әнші? Композитор? Ол ғойда дейді, мен дейді заң ғой тұр. Актриса? Емді қол өнер? Саз балшық? Құмыра жасай, білезіктер жасай? Жоқ, қол өнер тігінші болған. Суретші? Ай, суретші бірінші болған айтамын. Біліп жүр бауырым? Біліп жүрем бауырым. Өміріңізде орын алған қандай да бір сәтті қайта өткеруге мүмкіндік туса, ол қай кез болар еді? Күшті кәдімгі интервью беріп жатқан деп отыр. Қайсы уақытта дейсіз ба? Қайсы сәтті білмеймін. Өзім әжем бар еді, сол әжеммен қайтадан бірге тұрғым келеді. Сол айтсаң, Астана барған кезде ол не қылды тосын, мен не қылғым келді деген. Сөзін ұмытып қалған ба? Жақсы, кеттік. Отандық «С новым годом, девчонки» фильмінің басты үш кейіпкерін кімдер сомдайды? Мейіржан ТВ-дің әйелі Сая. Сая. Сосын Журинская. Потом Жанна. Жанна, да? Жа, Луина ма? Жоқ. Мейіржан ТВ-дің әйелі кім? Д-дан келеді. Диана ма, Дарияға ма? Дана. Дана. Дана, Сая, Журинская. Аха. Екеумізді жауап бердік қой? Жоқ, сен жоқ. Журинскаяны бірге айттық қой? Сол жерімен айттық. Дананы мен айттым ғой. Жоқ, Дананы мен айттым ғой. Дина дедім ғой. Бір әріп қой қой. Бір әріпке қатысы сатыр қой. Қазақтың ұлы жазушысы, ғұлама ғалым Мұхтар Әуезовтің соңында қанша ұрпағы қалды? Өлі біраз ғой негізі. Бұлай санамаппын деп. 20 шақтан. Да. Бұл жалғыз емес па? 5. Мен бір жетті ма? Ой, подсказку бермеңіз. Мен ренжіп қалғым ба деп. Вообще, бір сұрақ қойып шықсаңыз. Сөйтек та, Ербол сенде жауап берші. Естеріңізде қалған сұрақ. Айтшер Учифтің «Ва-банк» деген сериалы қай жылы жарыққа шықты деген сұрақ есте қалды, потому что сол кісінің проекттері маған қатты ұнайды.
кейін болашақта тағы сол проектке дайындалып жатырмыз. Мен мағына логикалық сұрақтар есімде қалды да, ана сари деген ше, индияның киімдері, әйелдердің киімдері сари. Қатысушыларға 3 бөлім бойынша 30 сұрақ қойылды. Жалпы қорытынды ұпай 10 да 18. Бұл бағдарламада Ербол жеңіске жетті. Эстафетаны кімге жолдайсыздар? Калифорния, зигзаг екеуіңізді осы айкюстарда осындай этаптардан, осындай сұрақтардан өтіңіздер, аман шығыңыздар, күтеміз сіздерді. Тоқтан байқаңыздар, тоқтан ше. Анда істемейді десе сенбеңіздер. Мен істемейді деп кигісіп қойған ғой, мен ше. Әзір талып жатқан типті сатқан деді ше. Е, оны айтып болмайды. Сотқа беремін. Тоқ деген вообще жаман екен, жаман сотты. Тоқ деген жаман екен. Баршаларыңызға амандық тілеймін, отбасыңыз аман болсын, елімізден тыныштық кетпесін. Топите. Шақырғандарыңызға рахмет. Хеттеви самый лучший. Балалық шақтан бері танысты. Уақыт сынынан өткен игі дәстүр. Ақсайнан.